Сәлем, достар, менің екінші влогым басталды. Біз коктейль и мороженое жеп отырмық. Мен коктейль ішіп отырмын. Біз қазір қай жақтамыз? Ташкенттесің. Ташкенттеміз. Келдік уже. Бүгін біз базарға барамыз. Қазір Істемейді, ютуб істемейді бұл жерде. Фото көр. жеп жатыр. Фото көр. Кім бар онда? Кәусар бар ма? А, сүй кішкентай нені ашылып отыр ма? Aa, жабық болды, Иә. Дәмді. Очень. Мен бірінші рет ішіп. Біздің жағымызда нан сата ма? Не алды? Бірдеңе пісіріп жатады ғой бұлар. Мына есіктен Дәмді шыққанда екен. оң жағында бір. Самса өзі. Тоже самса ма? Кеттік. Қанша самса бар, иә, бір жерде? Міне. Міне. 4 дана наггетсі 9000 дейді. 400 мың. Мынандай бар екен. Көрініп тұрсыздар ма? Мә, коктейль дәмді екен. И 15 мың. О, нормально. Я хочу наггетсы. Можно мне наггетсы? Такое? Неге? Очень вкусно. Дәмді. Ташкентке бір шашын жемеді, шашын жеп кету керек ана жерге барып, иә. Цирктің жанында бәрі бар екен ғой. Мен балық жеймін. Мама, балықты қоймадың ғой. Айтпашы. Балық қазір Алматыда да бар, ана балыққа барайық, барайық деп айтып жүрген қанша Кужинканың бойындағы. Ұзақ қалдым. Сіздер де көріп кетсеңіздер де болады. Шымкентте, Шымкенттен Шынымен де біздің жолға шыққаннан отеліміз бар. блогтарға түсіру керек еді, иә? Сол жердің қасында кішкене келесіз да, и мына жақта күшті Шетелдің блогтары күшті өтеді екен дейді. тамақтар болады. Же біз еще ана неге бардық? Диснейлендке күшті болды. Иә, мам? Кейін не айтсам болады? Ана, міне, бургер. Тұрғанша барамыз ба оларға? Бургер. 10:30 болды. Әне, көріп тұрыңыздар. Шайық ертең. Сыншы, мам. Тамақ. Я. Бұл Ағаш, мен черный чай алдым. Чай берейін бе саған? Самса жейсің ба? Нақтамыз. Ана жақтан самса жейсің ба? Кеше күшті болды ғой сол жерде. Мен де сол жерден. Қазір. Көрсетемін. Шымкентте. Міне, өзі Шымкент. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Көп магазиндер бар. Біз ана жерді көрсетеміз. Кәусар! Нельзя. Міне, бер жағы Шымкенттің. Тренд болады қазір. Өздеріңіз көргендей, адамдар көп. Бәрі келіп жатыр. Ақырындап, потому что қазір каникулы. Сіз не істейсіз каникулда? Например, бір жаққа барасыз. Вот, и делаете сіз. Эй, менің согым қайда?